Ассалаумағалейкум. Ойбай, сендер тура ақша санап жатқанда жетіп келеді екенсіңдер бәрің. Қалыңыз қалай, аға? Аман қалайсыңдар, аман. Ораза қабыл болсын. Сендер қастарында да бүйтіп тұратын болдық. Ораза қабыл болсын, аға. Рахмет. Аға, ала кетіңізші. Өздерің де оразасыздар ма? Біз студенттерде 5 жыл ораза. 5 жыл ораза деп қалса. Алматыға ала кетіңізші. Көкеміздің тойына келіп. Сәл жағдай не болып тұр да, алып кетіңізші. Жоқ, сендер мына домбырамен өлең айтып барсаңдар болды, жігіттер. Болды, болды, айтамын. Мен мына өлең десе өліп қаламын ғой. Сендер анау мынау мына бір пакет, а? Ой, соның арам жол аяғын жасап деген сияқты. Домбырамен өлең айтып барсаңдар болды, одан басқа ештеңе жоқ. Тегін ал. Тегін. Тегін. Мынаны өзіміз дайындай берейік. Өзіміз де студент болдық бір. Ассалаумағалейкум, ахволларыңыз yaxshimi, hammasi zo'rmi? Yaxshimisizlar? Қазір ғана амандастық қой. Ay, yaxshi odamlar kunni 100 marta amandashadi. Bu nima bo'ldi? Shunaqa chiqib ketdi. Bata bera bering. Ой, қазір ғана бата бер, мына Ол, қыздың ол короткий, самый длинный батадан бере берейік қазір. Сен сен только бір от души берші, от души. Ya bismillahirrahmanirrahim. Ya Алла, өзің жар бол. Әмин. Мына сіздің вагоныңыз 13-ші вагон немедеймкі болсын. Милициялар келгенде, крулар келгенде спокойно өтіп кетсе, қайда қайда спокойно өтіп кетеді. Жоқ. Бірді ашпасаң 20 адам тұр. Өтіп кетейін, өтіп кетейін. Сыймай жатыр. Проходты, вообще проходты орын жоқ.